мадина гүлдер салынған 8гі гүл салғышты квадрат пішінді демалыс бөлмесінің әрбір қабырғасының тұсына үш гүлсалғыштан қойды мадина гүл салғыштарда қалай орналастырды дейді мінекей квадрат пішінді бөлмені осы деп алайық әрбір қабырғасын номерлеп қояйық бір екі үш төрт деп енді салғыштарды орналастырайық біз мұнда екінші қабырғаның тұсына бір гүл салғышты қоямыз одан кейін екіншісін бірменен екінші қабырғалардың тұсына қоямыз содан кейін тағы да бір гүл салғышты екі мен үштің қиылысына қоямыз осы кезде мінекей екінші қабырғаның тұсында үш гүлсалғыш тұр енді келесісін мұнда бір бір салғыштан қоямыз одан кейін келесі гүл салғыштарды мұнда бір менен төрттің тұсына одан кейін төрт менен үштің қиылысына қоямыз тағы бір гүл салғышты мұнда қоямыз мінекей осылайша бізде гүлсалғыштарды орналастыруға болады мұндағы гүлсалғыш бізде бірге де төртке де тиесілі ал мұндағы гүл салғыш төртке де үшке де тиесілі мұндағы гүлсалғыш бізде үшке де екіге де тиесілі Мұндағы гүлсалғыш бізде тура бұрышында тұрғандықтан бірге де және екіге де тиесілі яғни осы қабырғалардың тұсында орналасқан сонымен қарасақ біз жалпы гүл гүлсалғышты орналастырдық әрбір қабырғаның тұсында үш гүлсалғыштан тұр бір қабырғамен екінші қабырғаның тура қиылысына орналастыру сол кезде ол екі қабырғаның да тұсында тұрған болып саналады осылайша әрбір қабырғаның тұсында үш гүлсалғыштан қойып шықтық